Ей, Ақжүрек, бер кел. Мен саған бар ғой. Ел түйін берейін, әт пішін көрсетші. Пішін берейін, сен көрсетші. Өй. Жүрін көрсет. Бол, мен саған берейші. Сал. Ақжүрек, мен жерде Қатира деген әпеке бар. Соған барып айт. Сыртта сұлу жігіт шақырып тұр. Тез келсін деп айт, Тез. Содан шақырып келсең, мен саған жана ойын шығап берем, жана ақша берем, Ақылды. Жүгір, тез, жүгір. Сабырлы тұрайын. Не, ында тұр. Келдің ба? Сол Қатира өзін дешегінен бер саған кезгейін деп кезге алмай жүрмін. Сол орай болмады. Соған бүгін өзім бір кезігіп сөйлесейін деп. Абай ондай жақсы жігіт емес. Әңгілесейік енді. Келейін десем, ынтымақаға бір сұмырай емес па? Сол кісіні ойладым да келмегем. Болмаса ертеден бастап кезігіп көрейін деп. Не қылып жүрсің, Өзім неғып Ақжүрек үйдерін өтіп баратыр екен. Неғып өзім жаңа не қылғанда кете берейін, оттамай жоғалшы. Бар. Иә. Не айтарымды білмей отырмын. Қатира, өзіңді бір көргеннен бастап сондай ғашық болдымшы. Күндіз ойымнан, түнде түсімнен кетпейсің да. Жігітің бар ма? Жоқ. Не деймін енді? Жасымыз болса, бір талайға кетіп қалды. Бір басымыз екі болса деген ойдамын ғой. Сен қарсы болмасаң, бір басымыз екі болса деймін ғой. Енді оны қабырғамен ақылдасып, жеңгелерімнен сұрап бір жауабын берейін. Дұрыс. Әлгі не, өзің қарсы болмасаң, сөз байлассақ, оған қалай қарайсың? Сондай бір сезім пайда болып айта білмеймін. Өзің қандай жігіттерді ұнатасың? Мен сол сіз сияқты жігітті ұнатамын. Мен де сол өзің сияқты қызды ұнатамын ғой. Сен сондай өзімнің жаныма сондай жақын болдыңшы. Сен де сол көңілімнен өтіп қалдың да бір түрде. Өй, қолың не деген қарулы. Не десем болар екен. Сен сол